Олар мопедтер механикалық көлік құралының санатына енгізілетін болады. Қазір олар механикалық көлік құралының санатында емес. Сәйкесінше заң қабылданғаннан кейін мопедтердің барлығы мемлекеттік тіркеуге алынады, мемлекеттік тіркеу нөмірлері беріледі. Сәйкесінше механикалық көлік құралы болып есептелгеннен кейін жүргізуші де механикалық көлік құралының жүргізушісі болып саналады. Мотоцикл, автокөлік, автобус, КамАЗдың жүргізушісі сияқты мопед жүргізушісі жүргізуші куәлігін алу керек болады. Түсіндіңіз бе? Яғни себебі мемлекеттік тіркеуге алып, мемлекеттік нөмір алғаннан кейін сәйкесінше А1 санатындағы жүргізуші куәлігінде санаты А1 санаты болу керек. Яғни оларға да тура сондай жаза қарастырылады. Жүргізушілерге қарастырылатын жауапкершіліктің барлығы мопед жүргізушілеріне де қатысты болады. Мысалы деп айтайық, егер ішімдік ішіп көлікті, мопедті басқаратын болса, қазіргі таңда олар 440-шы баппен жауапкершілікке тартылады. Қоғамдық орындарда мас күйінде көрінгені үшін деген, яғни жаяу жүргіншілерге арналған жауапкершілік. Себебі олар механикалық көлік құралының жүргізушісі емес. Мопед, бағана айтып кеттім ғой, екіге бөлінеді ғой. Мопедтің өзі 50 конструктивтік жылдамдығы 50-ге дейін кейін деп. Сәйкесінше жаңағыдай жүргізуші куәлігі жоқ 16 жастан бастап басқаратын мопедтер 440-пен жауапкершілікке тартылады. Ертең механикалық көлік құралының жүргізушісі болып саналғаннан кейін 608-ші баппен жауапкершілікке тартылып, жүргізуші куәлігінен 7 жылға айырылады.